Al karzga ömür sürüge dağdılanıp bara jatkan Kazakstanlıktardın endi nesiye aluı kıyınday tüspök. Jaña joba boyunca nesiye alu üçin jalakının mölçeri ay sayınğı bankke beretin tölümnen 2 esе köp boluu tiyis. Bugün karjılık sektörde damıtuğa bağıttalgan jobanı mäjlis deputattarına tanıstırgan Ultık Bank'tın törağası Kayrat Kelimbetov tağı bir kıyındıktıñ şetin şıgardı. Ütkeni ikinci dengeli banktar karjatın karzga oñdı soldı taratıp kadagalausız ketti deydi. 3 trilyon tenge. Қазіргі таңда Қазақстандағы төленбеген несиенің нақты мөлшері осы. Бұл қомақты қаражатты кредит алған халықтан өндіріп алу мүмкін болмай отыр. Өйткені заңнамалық құжаттар пәрменсіз. Соның салдарынан банктерде қаражатын шектеусіз үлестіріп жатыр. Несие алушының табысы банкке төлейтін төлемінен 2 есе көп болуы тиіс. Егер қайтара алмайтын болса, ондай азаматқа неге ақша берілуі керек? Банктер оған мән бермек түгіл, кім тезірек көп адамға несие береді деп бірмен бірі жарысады. Қарыздарын қайтара алмай жатқан банк жүйесін ретке келтіру үшін 2030 жылға дейінгі қаржылық секторды дамыту жобасы әзірленіпті. Келімбетов тұжырымдаманы таныстырған сол еді. Депутаттар сауалдарын қарша боратты. Әсіресе тұтынушылық несие мәселесіне қатты қадалды. Жылдық тиімді мөлшерлеме мөлшерін 56%-дан 25%-ға дейін төмендету қарастырылған ба? Өйткені бұл банкке пайдалы болғанмен халыққа ауыр тиеді. Ал Ұлттық банк төрағасы болса, банк саласын реттеу керек деп тұрып алды. Ол үшін жеке капиталдарға қойылатын талапты күшейтпек. Яғни халыққа қызмет көрсеткісі келетін әр банктің жеке қаржысы 100 миллиард теңгеден аз болмауы тиіс. Елдегі 38 қаржы институтының тек 20-сы ғана бұл талапқа сай келеді екен. Бүгінде 20 банк жабылады деген ақпарат алып отырмыз. Жабылатын болса, оларға несін ақша бөлінеді? Бұл жерде белгілі бір банктердің мүддесі қорғалып отыр деп ойлаймын. Қайрат Келімбетов бұл сұраққа да жауапты қысқа қайырды. Бәсекеге қабілетті болмаса, орнын босатсын деді. Сондай-ақ Еуропа елдерінің Ресейге қатысты шектеулеріне алаңдаушылық танытты. Өйткені біздің негізгі сауда партнерымыз Ресей Федерация. Қазіргі олардың Қазақстан импортының көлемі, Ресейдің көлемі ол 40% жақын, 36%. Сондықтан олардың жағдай өзгерсе бізге әсер болады. Сондай-ақ Қайрат Келімбетов девальвациядан кейін қазіргі ұлттық қор 102 миллиард долларға жетті деп сүйінші сұрады. Ал бағаның өсуіне қатысым жоқ. Бұл инфляцияға байланысты жағдай деп түсіндірді. Сөзінің соңында бұл тариф көтерілмейді деп кезекті уәдесін беріп кетті. Бақтынұр Әлібай, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.